Алматы облысындағы жастар ұйымдарының бір топ белсенділері жол бойында арнайы шара ұйымдастырды. Мақсат – көлік жүргізушілерінің жауапкершілігін арттыру. Алматы Талдықорған күре жолында өткен акция темір тұлпар тізгіншілерін ойландырған анық. Қолдарына көрнекі құралдар ұстаған оқушылар жол бойында жүр. Олар көлік жүргізушілеріне жылдамдықты шамадан тыс асырудың ақыры туралы ойлануға түрткі болды. Енді әсер бергенде ақырын жүру керек қой. Жылдамдықты шамалы азайтып, сол сәуледетеді көрік нені, правила дорожного движения. Көрген кезде жаңа дене тітіркенетінде сондай әсер кәнді. Осындай акциялардың арқасында мен ойлаймын, жүргізушілер кішкене ойланып, жылдамдықты азайтады деп ойлаймын. Алматы облысында автокөлік апаты жиі тіркелетіні белгілі. Жол көлік оқиғалары кезінде қаза тапқандардың да саны жоғары. Тек биылдың 5 айында 634 көлік соқтығысып, 170 адам жан тәсілім етті. Ал жарақат алғандар саны 800-ден асып жығылады. Жыл басынан бері 97 мың жол жүру ережесі анықталған. Оның ішінде жол көлік оқиғасына тура әсерін тигізетін жол жүру ережесінің өрескелі бұзушылығы, ол жаңа жылдамдықты асыру, ол жаңа әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің жаңағы жылдамдықты асыру бойынша 18 мың жүргізушіге айыппұл салынды. Жүргізуші қашанда өзінің және жолаушының өмірі үшін жауапты. Болмашы ғана қателік бүкіл тағдырымды тасталқан етуі ғажап емес. Ештен кеш жақсы деген, жетер жеріңе асықпай аяңдап барған жөн ақ. Аптығып ажал құшқанша. Жастардың айтпағы осы болатын. Аслан Қаженов, Нұрлан Жақыпбеков, Әділхан Сахари, 24 KZ, Алматы облысы.